Volkswagen Group бас директоры Мартин Винтерхорн қызметінен кететінін жариялады. Бұл шешімге оны мәжбірлеген дизельді Volkswagen көліктерін басқаруды бағдарламалауға қатысты туындаған даудамай деп хабарлайды CNBC. Неміс концерні сайтында ілінген мәлімдемесінде Винтерхорн орын алған қателіктер үшін өз жауапкершілігін түсінетінін, сондықтан да компанияға зиянын тигізбеу үшін оның жұмысын даудамайсыз таза сатыдан бастау үшін өз еркімен Volkswagen-нен кететінін жазған. Соңғы күндері орын алған жағдай мені де таңғалдырды. Бұл деңгейдегі кемшіліктер Volkswagen Group-те орын алғаны қатты қапаландырады. Ешқандай заң бұзушылық әрекетке бармағанымды біле тұра компанияның болашағы үшін қызметімнен кетемін деп жазды Винтерхорн. 22-шы қыркүйекте неміс басылымы Tage Spiegel Винтерхорн орнына Volkswagen Group-тың жаңа бас директоры болып, Porsche басшысы Матиас Мюллер тағайындалғанын мәлімдеді. 2010-шы жылы Porsche тізгінін қолына алғанға дейін Мюллер Volkswagen-де өндірісті жоспарлау департаментін басқарған. Винтерхорн қызметінен кетуіне байланысты орын алған акция бағасының төмендеуі бұл жаңалықпен қайта өсе бастады. Біркен ұлттар ұйымы қауіпсіздік кеңесі құрамын жаңартпаса, ұйым беделінен айырылады деп ескертеді Кофи Анан. Тақырыпты Харет Грант The Guardian қозғайды. Guardian-ге берген сұхбатында Анан Ресей, Қытай, АқШ, Франция мен Ұлыбритания Біркен ұлттар ұйымының 70 жылдығын пайдаланып, әлемдік қауіпсіздікке жауапты жоғары органды жаңартып, құрамына Германия мен Үндістанды қосқаны жөн дейді делінген мақалада. Ірі-ірі реформаларды жүзеге асыру үшін осындай ыңғайлы күнтізбелік оқиғалар орайластырған жөн дейді Кофи Анан сөзінен үзінді келтірген автор. Анан Біркен ұлттар ұйымы бас хатшысы лауазымын 1997-2006 жылдар аралығында атқарып келді. Әлемдегі ықпалдастық өзгерді. Соған байланысты қауіпсіздік кеңесі де бұрынғы құраммен жұмыс жасамауы тиіс деп санайды Кофи Анан. Бұлай болмаған жағдайда ұйым шешімдерін кез келген дамушы елдердің өзі-ақ мойындамай қалуы мүмкін. Мақалада сондай-ақ ұйым реформалар кестесін қарастырып жатыр деген. Анан мен бұрынғы мемлекет басшыларының бұл тығырықтан шығудың жолы көрсетілген бірнеше ұсыныстары да бар. Алайда АқШ пен Ресейдің бүгінгі ұстанымдары олардың бұл туралы әңгімеде қозғауға құлықсыздығын білдіреді. Уик басылымының жазуынша, Гаванада Колумбия президенті Хуан Мануэль Сантос пен ФАРК тобының көшбасшысы Тимолен Хименестің тарихи кездесуі өткен. Жарты ғасырдан астам уақыт бойына Колумбия билігімен күресіп келген ФАРК көтерілісшілердің марксистік тобымен екеуара келісімге келуісі 2012 жылы басталған еді. Кубада бастау алған келісулердің бұл алғашқы жемісі. ФАРК пен үкімет бітімгерлері адам құқықтарын бұзғаны үшін дала командирлерін жауапқа тарту туралы келісімге келді. Бұл азаматтық соғысты аяқтаудағы тірелген ең соңғы мәселе еді. ФАРК басшылығы егер бұл талап билік өкілдеріне қатысты да сақталатын болса, жазаға көнетіндігін айтты. Автор ФАРК Колумбия билігіне қарсы күресті 1964 жылы бастады. Содан бері 200 мың адамның бұл дүрдараздықта көз жұмғанын еске салады. Инстаграм аудиториясы 400 миллион қолданушыдан асты деп хабарлайды Forbes. Компания мәлімдемесіне сілтеме жасай отыра. Фейсбуктың фотосервисті қолдау және дамытуға қатысты стратегиясы орындалса керек. Инстаграмшылар қатары 300 миллионнан бір жыл ішінде тағы 100 миллионға артты. Қолданушылардың 75%-ы АқШ-тан тұс аумақта тұратындар. Ал соңғы тіркелген 100 миллион қолданушының жартысынан көбі Еуропа мен Азия тұрғындары. Аудиториясы бойынша Инстаграм 320 миллион белсенді қолданушысы бар микроблог қызметті Твиттерді артта қалдырды. Инстаграм қолданушылары тәулігіне 80 миллион сурет жүктейді дейді автор Кейтлин Чайковски. Фейсбук өкілдері Инстаграмды дамытуда бүгінгі ұстанған бағыт юзерлер қалауына назар аударып, олардың сурет жүктеуде неғұрлым қолайлы қызмет алуын қамтамасыз ету дейді. Ал Фейсбуктың өзі пайдаланушылар қатары рекордтық деңгейге жетті. Тамыздың аяғында Цукерберг аталған әлеуметтік желіні әлемнің әрбір 7-ші тұрғыны қолданатынын айтқан болатын. E-маркетер сарапшыларының болжамы бойынша 2015 жылдың аяғына таман Facebook әлемдік мобильді нарықтың 16%-на иелік ететін болады. Google 35%-дық көрсеткішпен көшбасшы болып қала береді деп болжайды мамандар.